саламатсыз ба? Умаркет деген портал бар екен ғой. Жұмыс жасаған тиімді деп адамдар айтып жатыр. Қалай кірсем болады Умаркетке? Азамат Серігұлы, сәлеметсіз бе? Умаркет деген портал бар екен ғой. Ассалаумағалейкум, Азамат мырза. Бәрі Умаркет деп айтып жүр ғой. Мына Умаркет жайлы күнде бізге жоқ дегенде жүз есіміз келетін болды. Умаркет деген не? Умаркетті қалай білеміз? Қалай мүмкіндігін көреміз? Қалай пайда табамыз? Осының барлығына толықтай бір жауап ретінде видео түсіріп шығарып бере салайыншы. Ол үшін мына видеоны толықтай көріп шығыңыз. Барлық сұрағыңызға жауап міндетті түрде аласыз. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Бізге арабтар сияқты өмір сүретін кезең келді. Үйткені Умаркет келді. Не үшін Умаркет? Біз арабтар сияқты өмір сүргіміз келеді дейміз, өзіміз арабша оқып кетеміз. Бірақ менюді ғана, бағасынан былай қарай. Оны ойламайтын, теңгені ойламайтындай араб сияқты өмір сүру үшін Умаркеттің бізге қатысы қанша? Не үшін Умаркет? Умаркет дегеніміз не өз? Қазір мен сіздерге Умаркеттің негізгі құндылығын, ішкі системасын түсіндіріп беретін боламыз. Мына видеоны міндетті түрде таратыңыз. Қазақтар, арабтар сияқты өмір сүретін кез келді деп айтыңыз. Қараңыз, тендер ол артыс тартыс болуы мүмкін. Умаркет қалай жұмыс жасайды? Умаркет біздің тілмен ол оликс немесе сату десе болады. Білесіздер, Америкада биржа болса, бізде тендер. Қазақстанда тендер ол терең дамыған. Бұның негізгі системасы енді Умаркетке келіп тұр. Умаркетте мүмкіндіктер. Не үшін Умаркет арқылы үй ал, жағдай жаса деп жүрміз? Қазақта жағдай, үй, машина, ауыл шаруашылығы. Оны 2 жылда Умаркет арқылы жасаймыз. Енді қараңыз, Умаркет қалай жұмыс істейді? Сату немесе OLX деп жатырмыз. OLX сату арқылы біз мемлекетке емес, халыққа сатамыз. Біз тікелей халыққа сататын дүние ол Умаркетпен сату. Ал енді Умаркет бұл тікелей мемлекетке сататын мүмкіндік болып тұр. Қараңыз, ол қалай жұмыс істейді? Умаркет. Умаркет. Бұл кез келген адам өзінің таварын салып қою арқылы мемлекетке тікелей сатады. Әзірге 100 МРП. Бұл қазіргі мамыр айында. Бірақ тамыз айынан бастап 4000 МРП ашылатын болады. Ол 11668000. Қараңыз, 100 МРП-ның өзі негізінде жетеді. 100 МРП бұл 300 мыңға дейін. Яғни қазіргі МРП-мен санағанда 290170 теңге. Кез келген, мысалы, мектеп, ауылдағы больница, районный центрдағы орталық акимат, немесе осы жақтағы министерство, немесе су арнасы, воинский час, кез келген бір затын, мысалы, мына заты 100 МРП-ден аспаса, ол Умаркетке шығаратын болады. Умаркетке сұраныс жасатады, оны мемлекет міндеттеп қойды. Ол 100 МРП-ға дейінгі затын енді Умаркет арқылы сұраныс жасатады. Егер сіздің затыңыз Умаркетте болса, онда мемлекет жаңағы тендерға, госзакупқа немесе Самұрық қазынаға, басқа порталдарға шығармайтын болады. Әзірге госзакуп. Бұл сөз тікелей бұның основателі, құрған адамның аузынан. Мен ойдан іштеңге құрастырған жоқпын. Барлығы основателдің тікелей сөзінен. Қалай бұл жұмыс жасайды, қалай біз жұмыс жасап жүрміз. Қараңыз, Умаркет басталды, 100 МРП ашылды. 100 МРП. Әзірге айттық, бұл старт жоба деп. Бұл негізгі мүмкіндік кез келген адам осы жерге таварын салып қою арқылы мемлекетке тікелей сатады. Сіздің затыңыз 290 мыңға дейін мемлекет таңдап алса, тікелейсіге договор жіберетін болады. Договор. Кез келген адам Умаркетке таварын салып қою арқылы ғана мемлекетке тікелей сата береді. Қолыңызда тавар болуы маңызды емес. Магазиннен көрдіңіз, складтан көрдіңіз, базардан көрдіңіз. Немесе тауып берсеңіз болды. Жаңа айтқандай, мынауыңыз қойып қойдыңыз, Берлинге тауып берсеңіз болды, сіз тікелей мемлекетке жеткізіп бере бересіз.
Bağası biz özümüzden kalağın bağığa satudamız. Tenderde sürüge tura geledik. Al bu yerde özümüzden kalağın bağığa yani zakashiklerin kalağın dünyasını aluğa mümkündük berip turgan bu O-market. O-marketin tiyimdiligi de osı. Bu yerde qaraңыз. Госакупте 27 000 заказчик бар. 27 000. O-marketте 7 000-ға жуық қана поставщик бар. Оның 50% жұмыс жасай алмайды. 7 000 поставщик 27 000 заказчикті қамтамасыз ету мүмкін емес қой. Бұл әзірге қараңыз, Госакуп қана. Болашақта тамыз 42 айынан бастап осы 2021-дің бұған Самұрық-Қазына және Бәйтерек холдинг порталдары кірейін деп тұр. Бізде Қазақстанда тендер дегенде 150-ге жуық портал бар, өзіңіз ойлаңыз. Қазақстанда 27 мың заказчик ол Госакупта ғана. 150 мыңға жуық, 150-ге жуық портал бар. Ойлаңыз. Самұрық-Қазынада 600-ге жуық заказчик бар. Бәйтерек холдингта да оның ар жақ бер жағында заказчиктер бар. Бүкіл Қазақстанның частный және мемлекеттік барлығы енді O-маркеттен сатып алу керек. Өйткені O-маркет тиімділік көрсетіп тұр, өздерінің қалаған дүниесін алатындай. Енді қараңыз, бұл старт жоба деп айттық. Бұл жерде 2000 қараңыз, бұл жерде мынаны алып тастайын. Әзірге старт жоба, бұл 100 MRP болды. Енді тамыз 42 айынан бастап 4000 MRP. 4000 MRP'miz жаңағы айтқандай 11 миллион 668 мың теңге. Мемлекеттің барлық ценовойы баға беру ұсыныстары енді O-маркетке өтетін болады. 4000 MRP O-маркетте өтсе, қараңыз, нағыз мүмкіндік деген осы. Қазір біздің адамдар астынан бастап кіріп жатқандар күніне 10 мыңнан 100 мыңға дейін ойнап күліп табуда. Өйткені астынан бастаған кезде біз барлық мүмкіндікті көріп тұрамыз. Қандай өзгерістер болды, не өтіп жатыр, не өтейін деп тұр, қандай нәрсе сұраныста болып тұр, осы жұмыс жасады. O-market барлық нәрсеге өзі шаблон жасап қояды, арнайы. Мысалы, запчасть, немесе құрылыс материал, немесе оргтехника, немесе хозтовар, канцтовар. Өздері арнайы фотосына шаблон жасап қояды, астына характеристикасын жазып қояды. Болды. Сол бойынша сіз баға беріп қана сата бере аласыз. Статистика бойынша, біздің сана бойынша 100 нәрсе салса, оны жоқ дегенде үшеуі күніне оформлайды. Әр қайсынан 10-20 мыңнан қалыпса, сіз 30 мың, 60 мың күніне. 500 товар салып қойыңыз, тегі жоқ. 500 товар салып қойсаңыз, күніне ойлаңыз 15 заказ. Әр қайсынан жоқ дегенде 10 мыңнан тапқанда 150 мың теңге. Ойнап күліп табатын кезең келді. O-market жатып сататын кезең. O-market арқылы сатсақ, доставка тегін, яғни заказчиктер, қараңыз, енді заказчиктер төлеп береді. Заказчиктің счетына жұмыс жасаймыз бұл. O-market арқылы сатамыз, заказчиктер төлем жасап береді. Доставкаға және товарында төлем. Қараңыз, мен сіздерге бұл жерде кішігірім түсінікті болды деймін. O-market ашылды, 100 MRP, қазір 4000 MRP ашылады, бұл нағыз мүмкіндік. Одан бөлек заказчик тегін доставка жасап береді. Алдыңда сат. Алдыңызға курьер өзі келеді, алып кетеді болды. Доставка, товар қойып қойдыңыз, олар таңдап алды, өздері курьер жіберді. Және сіз курьерге просто товарды жібердіңіз, ақшасын түсіріп алдыңыз. Қараңыз, бұл система қалай жұмыс жасайды? Мына жерді алып тастайын. Жатып сататын кезең келді. Сразу айтайын, жатып сататын кезең. Үшбұрыш системасын құрып қояйын. Мынау заказчик. Бұл O-market, бұл біз. Біз алдықта O-market-ке товарымызды салып қойдық. Заказчиктер O-market-тен бізді таңдап алды. Біз заказчикке жеткізіп бердік. Енді болашақта, бұл тағы да основательдің аузына, O-market-тің өзінің төлем жүйесі болады. Екі күнде біздің ақшаны аударып береді. Мысалы, 400 мыңға товар жеткізесіз, O-market бізге екі күнде толтырып береді. Нағыз мүмкіндік қой. Бізде ақша аз болса, айналымға тез. Біз тендер ең жылдам инвестиция дейміз. 15 күнде қайтып келеді. Енді 2 күнде 500 мың теңгені 17 рет айналдыруға болады бір айдың ішінде.
мүмкіндік сіз қалай жасайсыз соған байланыс. Осы нәрсені жасай алу, қараңыз. Омаркет ол заказчикпен бізді байланыстырып тұрған орта ғана. Мұн жаққа салып, олар бізді таңдап, біз ортада байланыстыру. Доставка тегін. Барлығы мемлекеттің шотынан. Ең тиімді осы ғой, мүмкіндік емегенде немене? Осындай мүмкіндікті жіберіп алу енді ақымақтық деп ойлаймын. Қысқаша Омаркеттің негізгі презентациясы осы. Қараңыз, бұл отандық маркет. Бұл қазаққа беріп тұрған ең соңғы мүмкіндік десе де болады. Өйткені бұның ғұмыры 10 жыл. Цена ғой, баға беру ұсыныстарын құн ғұмыры ар кетсе 1 жыл қалды. Болашақта B2C, B2D де қалыптастырып жатыр. Ол да болады. Яғни отандық маркет арқылы енді кез келген затымызды жан жаққа, адамдарға да, мемлекетке де және частный компанияларға да сататын мүмкіндік келеді. Бұл мүмкіндікті жібермеу үшін Омаркет арқылы жасай аламыз. Қолға табар ұстамай, мемлекетке тікелей сату мүмкіндігі бұл Омаркетте. Кез келген нәрсені байланыстыру ол ең тиімді. Сол үшін Омаркеттің қызығын көретін уақыт келді. Арабтар сияқты өмір сүріңіз дейтін осы. Өмір сүретін кезең келді. Ақшаны ойламай, менюді баға қарамай тамақ ішетін. Сәттілік сізге. Омаркетте мүмкіндік бар, сіз көретін кез келді. Мен сенемін сіздің қолыңызға келеді.